демек бүгінгі ә, темамыз кальцолардың гомоморфизмлері һәм идеалылар деген темамыз темаni өтеміз так енді гомоморфизм ә, дегенде нені түсінуіміз керек бір сұрау ә, тап міне группаларды анықтағанымызда группаларды үйренгенімізде группалардың гомоморфизмлері деген түсінік бар еді группалардың гомоморфизмі дегенімізді нені түсінуіміз керек бұл бір группаны екінші группаға өткізуші сәулені бірақ аминлерді сақлап қалатығын сәуленуге біз гомоморфизм деп айтамыз кольцоларда дәл сондай анықтама кольцолардың гомоморфизмі кольцодағы қосу һәм көбейту амеллерін сақлайды егер R һәм S кольцолар болса қалеген AB үшін R деген алынған фи рді ске өткізуші міне сәуленуі төмендегі яғни фи A+B плюс B тең фиат A қосылған фиат B фи A көбейтілген B тең фиат A көбейтілген фиат B шартлері қанаттандырылса онда кольцо гамма морфизмы деп айталады яғни ә, әр фи ә, сәуленуіміз кольцолардың гомоморфизмі делінеді дейміз егер фи ә, рд ске сәулендіруі өзі өзара мәнісі сәулендіру яғни әм өзара бірмәнісі бір әм гамма-морфизм болса онда фи кальциолары бізде изоморфизм деп айтамыз фи фи сәуленуін кольцолардың изоморфизмі дейміз яғни ә, және бір мәрте қайталаймын Гаммаморфизм дегеніміз бұл сәулену бір кольцоны екінші кольцоға өткізуші сәулену сондай сәулену бірақ әрдегі дегі операцияларды сақлайтұғын сәулену міне бұл нені ағатады рд операцияларды айап сақайтұғын дегені міне қалеген а б элементлер үшін рден алынған фи а плюс б ның яғни екі элементтің қосындысына фи ді тәсір еттірсек олардың хәр бірінің яғни образдарының қосындысы кейін екі элементтің көбеймесіне фиді тәсір еттірсек демек олардың әрбірінің образдарының көбеймесіне тең болады ғой яғни осы шартты қанаттандыратұғын бұл шарт бізде сол солк кубим аминлерді ә, ә, сақлау шарты деп айтылады демек осы шартлерді қанаттандыратын фи деген сәуленіміз бізде гомоморфизм делінетұін екен енді өзара бірмәнісі гомоморфизм бізде изоморфизм деінеді әдетте изоморфизмді мәселен группалардың изоморфизмі болмаса сызықты кеңістіктің изоморфизмі деп түсінгенімізде сол сызықты кеңістікте мәселен векторлық кеңістікте өзінің өзіне өткізуші сәулену өзара бір мәнісі сәулену болса онда ол изоморфизм болады. бұл жерден тап сол нәрсенің өзі мәселен екі кольцо бір біріне изоморф дегені бұл екі мына р һәм с көпліктерінің ә, элементлері арасында өзара бір мәніслі сәулену орнатылды дегенді аңлатады так кольцо гома морфизмін нөлге өткеретұғын нөлге өткеретұғын элементлер көплігі кольцолар теориясында тикары рөл ойнайды фи рді ске өткізетін кольцо морфизм үшін гамма гомоморфизмнің ядросын яғни кер ф деп кер деп белгілейміз мұны хаммеңіз білесіздер кер деген сөзден алынады кер фи тең бұл сондай эрлер фиат эр тең 0 яғни эрден алынған кольцодан алған р кішкена эрлер и эр тең 0 шартын қанаттандырушы барлық эрлердің көплігін біз оның ядросы көплігін деп айтамыз енді мысал қалеген N бүтін саны үшін z зетті бүтін ә, сандар көптігін zn ге яғни N-ге бөлгенде қалдықтардың көплігі бұл бүтін сандарды ге бөлгенде қалдықтардың ә, ә, көплігі зет ге кольцо гомоморфизмін а ны аға өткіземіз деп айтамыз модуль н бойынша ә, яғни мына формуламен анықлау мүмкін қалайынша міне зеттен алынған екі элементтің қосындысын біз міне яғни аны аға өткізуші n модулі бойынша деп айтып жатырмыз да ә, боған фи а плюс ға еттірсек, демек бұл а плюс ның өзі мені, демек модуль N бойынша ә, салыстырмалы болады салыстыру а бұл тең болады әр бірінің қосындысы бойынша демек екі салыстырудың ә, екі элементтің қосындысын салыстыруын алған кезде әр бірінің қосындысын салыстыру қылып аламыз да ғар бұл ғар бірі бізде міне фиат а қосылған фиат б ны береді демек қосу операциясын сақтап атырып та енді көбейтуге көбейтеміз фи а көбейтілген б фиді фиді тәсіретірсек демек а көбейтілген б ны біз модуль м бойынша кейінен мен N бойынша демек салыстырамыз салыстырғанмызда демек әрбірнің модулі бойынша салыстырып шығамыз да бұл фиат б а көбейтілген фиат бны анықлайды бір нәрсені естен шығыпты мына бізді белгілеу аны аға өткізеді деген белгілеу н модулі бойынша міне бұны мынау сәулені де осындай қылып белгілейді айырма әдебиеттарда шет елдің әдебиттарында осындай қылып белгілеу қабыл етілген яғни инглишше жазылған англісше жазылған әдебиттарда сондай қабыл етілген а біздің өзіміздің белгілігі өтетін болсақ демек а элементіне фиді тәсір еттіреміз мынау фидің рөлін атқарып тұрды бізде балалар а элементіне фиді тәсір еттірсек фиат а салыстырмалы болады а элементі модуль м бойынша деп да мынандай болып жазылады да мынаның орнына тек а тұрып тұр да бізде міне түсінікті мынау жазу соны аңлатады демек көбейменіңге фи ді тәсір еттірсеа көбейтілген бұл фиа а көбейтілген фиатбға тең болды мнаатнан демек кальцо гемоморфизмі болатұғын екен енді фи гемоморфизмнің ядросы н зетке тең болады ақатында міне бұл жерде з барлық бүтін сандарды зе теңге өткізетін сәуленіміз мынау бұл жерде сондай зетлерді алсақ біз егер нөлменен салыстырмалы болатығын нөлменен салыстырмалы бол бұл біздерде сол нөлмен салыстырмалы болатығын дегені бұл нге яғни ә, салыстырудың өзі нені аңлататұғын еді салыстыру міне мен азір черновик ашамынміне а һәм б ны салыстыру дегеніміз бізде Yani formulana maşayın. İkinci kursa algebra. Ham sanlar teoriyasına gülü tübedik. Yesenizde var bu A menin B. Modul. Modul M boyunca. E, mesela N boyunca salstırmalı diyenimiz. Bu ten küşlüğü бұл тең күшілі еді неге тең күшілі еді бұл мына а һәм б сандарының айырмасы әңге бөлінеді деген менен тең күшілі еді Әңге бөлінеді егерде мына жерде біз ана, болсақ, карам, көйсак, де болады, дімек, а ны нөлменен салыстыратын болсақ қараң б ның орнына нөлді қойсақ мына жерде нөл болады демек а ге бөлінеді яғни мына модуль не қайсы сан бойынша алын алыныпжатырған болса модуль соған бөлінеді дегенді аңлатады мен слайдыма қайтаман. Не, бұл жерде сол нәрсе жаңа айтып отқаным ядросы nz зетке не үшін nz зетке тең деген сұрау бұл жерде мен енді бізде зетті z нге -ті өткізіп жатырмыз демек ә, сәулеіміз мына көріністе мына жерде нөл тұрады да бізде нөл тұрғаннан кейін не болады бұл ф т тең нөл теңдікті қанаттандыратұғын барлық ә, бұл жаңағы нөлді қоятын болсақ демек а нге бөлінеді де деген аңлатып қалады а нге бөлінеді де деген бұл жаңағы A деген бін санларымызды көбейтілген Z көрінісіндегі түсінікті мем не үшін nz зетке тең болғаны Ақша давам етеміз кейінгі мысал міне мейлі саб міне жоарыда төртінші мысалдағыдай аб кесіндіде үздіксіз хаққи мәнсі функциялардың кольцосы болсын фиксилленген альфа үшін фиат альфа яғни са а әрге өткізетін кольцо гомоморфизмін альфа f тең F-ат альфа міне Арқалы анықлауымыз мүмкін расында да а дегеніміз демек фиксирленген альфа дегеніміз фиксирленген элемент Абы сегменттен алынған элемент енді са ә, деген бұл үздіксіз функциялардың көплігі Өзіксіз функциялардың көплігін біз сахи санларға сәулендіріп жатырмыз хахи енді хақи мәнісілі өзіксіз функциялардың кольцосы сап дегеніміз соны біз, біз эрге өткізіп жатырмыз оны қалай анықлаймыз демек мына жердегі бір элементке яғни бір функция ғой мынаның әрбір элементі фи деген сәулені тәсір қылдырсақ ол ә, альфа деген ә, алған альфа деген элементке тең екен мынаның өзі f деген функцияның өзі бір хақи функциялар хақи мәнісілі функциялар ғой бізде альфаға f тәсір еттірсек хақи сан келіп шығады а біздің сәуленмізді фиат альфа деген сәулемізді барлық функциялардың көплігін хақи сандарға өткізуші сәулені демек мынандай көріністі анықтасақ гомоморфизмді яғни сәуленіміз бұл бізде гомоморфизм болатығын екенәне әрә, рас па өтірік пе тексереміз демек екі функцияның қосындысына фи тәсір етіеіз фиат альфаны тәсер еттірсек міне екі элементтің қосындысына бұл не болады біздерге міне демек мына жерге ф плюс ж ны қойсақ мына жерге де ф плюс ж ны қоямыз енді альфаға тәсер еттірсек бұл үздіксіз функция болғаннан кейін екі міне мынандай болып ажыралады тәсер еттірсек зі функция болған себепті и әрбірі бізде фиет альфа ф қосылған фиат демек қосудың сақтау нызамын бізде орындап берді енді көбейту көбейтеміз фиат альфа F, f көбейтілген ж фиат альфа тәсір еттірсек бұл болад, тең болад. болады демек мына жерге F көбейтілген ж ны қойып жіберсек мінеж альфа болады бұл функциялардың супер композициясы болады міне бірінші жны тәсір қылдырамыз кейін ті тәсір қылдырамыз ал бұл болады ал бұл бізде демек ә, біріншісі бізде фиат альфа F, кейін көбейтілген екіншісі фиот альфа жүмі. демек альфа типіндегі кольцолар гемоморфизмі баалау гомоморфизмі деп айтадығын негеміз демек кейінгі тастиқлауда кальцо гомоморфизмнің базы бір текар қасиеттерін көріп шығамыз тастиқлануың дәлеуін тапсырма сипатында қалдырамыз мейлі тастиқлау фи әрді әске ғой мына фи кальци гомоморфизмі болсын бірінші егер Әр коммутатив кольцо болса онда фиат әр де коммутатив кольцо болады оның гомоморфизмі де коммутатив кольцо болады нөлді нөлге фиде тәсір еттірсек оның мәнісі де нөлге тең болады демек Әрдегі нөлге етірсек, дегі нөлге біз фиді тәсір еттірсек ол S дегі нөлге тең болады мына жерде R деген аргумент қалып қойған S деген мейлі R hәм S сәйкес бір R дегені демек R-дің бірлік элементі s стің бірлік элементі түсінікті бірлік элементлер болсын егер фи сюйректип болса онда фиат бірдің мына бірін s тің біріне өткізеді сүйректип сәулену деген қандай сәулену еді біздеу гамоморфиз фи деген сәуленіміз үстіне сәулену болса онда демек e, р кольцосының бірлік элементін с кольцосының бірлік элементіне сәйкес қоятығын екен төртінші егер эр майдан һәм фиат эр нөлден яғни бос емес көплік болса онда фиат де майдан болатұғын екен яғни эр майдан болатығын болса яғни кольцомыз майдан болатығын болса яғни бос емес болатын болса онда оның гоммоморфизмінде бізде майдан болатығын екен бұл таsdihlаудың әрбір bіr айрым aйрым орысша өз o'з алдына лема ямаса екі тасдихлауды группалып лема қылып дәлелденген Демек, тасдиқлаудың дәлелденуін үйге тапсырма қылып қалдырамыз онша қиын емес дәлелдену келістік ә демек екінші тапсырма қосылды сіздерге даvом етеміз енді группалар теориясында нормал үлес группалар ahamiyatli орын тұтады. нормал үл үlеs группалар дегеніміз қандай группаларға aytiladiмыз yaxshi Бұл үлес группалар зarurli қасиеттерге ие болып қалеген үл үлес группаға қарағанда оларды үйрену басқасына басқа бір қанша қызықлы Кальциялар теориясында да нормал үлес группаларға сәйкес келетұғын объектілер бұл идеаллар деп идеаллар деп аталатығын үлес группаларының күрпу, арнаулы класстары саптанады эр кольцосындағы и идеал эр кольцоның үлес группасы болады егер а элементі һәм р ұшын міне мынандай болса онда а көбейтілген р һәм р көбейтілген ада екеуі де иге тиісілі болады яғни өзі идеал дегеніміз не еді эр кольцосындағы и үлес көплігі идеал делінеді егер иден алынған элемент һәм кальцоның өзіне алынған элементлер оң тараптен һәм шеп тараптен һәм көбеймесі де иге тиісілі болатын болса онда и үлес көпігіміз бізде рде идеал делінеді яғни қара қалеген әр үшін міне р көбейтілген и иге үлес болса мұнда и көбейтілген р д иге үлес болса яғни мен айтып отыой оң тараптен хәм шер тәреппенен көбеймесі иге тиесілі болатын болса онда и деген көплігіміз бізде идеал делінеді идеалдың анықтамасын мұғалім ау бұл жерде а деген қалеген о қалеген элемент пе сондай элемент пе идегі қалеген элемент идегі мхм идегі қалеген элементті біз рдегі қалеген элементке көбейткенімізді және иге келіп түсіп қалса онда и бізде идеал деінеді мәселен ке мысал көрейік havbir r кольцо кемінде екі 0 ham rдің өзіне идеалға болады бұл идеалдар тривиал идеалдар деп айтылады неде бар ғой қалеген көплікке бос көпілікте һәм сол көпіліктің өзі де үлес болады деп айтамыз ғой тап соған соған нәрсе Әр кольцосында кемінде екі идеалға ие бұл нөл деген элементтен тұратыон идеал әм әр деген кольцо екі идеалға ие болады ә, келік ә, бір мысал көрейік міне мен черныйбегімді ашайын Yeah? Yeah, yani, демек да біз Z деген бүтін сандар көптігін білеміз ә... иә бүтін сандардың көптігін білеміз бұл демек міне мына жақтан шексіздіктен келеді и минус екі минус бір енді сіздер түсінікті болу үшін сіздерге мен майдалап жазып шығамын бәрін 1, 2, жән тағы басқа дауом етеді осыны біз Z бізде Z-іміз қосу операциясына қарата бұл кольцо болады бізде тура ма н мынандай кольцо түзеді жазамыз да міне демек бізде міне қосу операциясына қарата колц түзеді мұны әменіз жақсы білеміз енді мен мәйлі үш сет деген көплікті алайын көплікті алайын енді қараң бұл қандай көплік сілермен біргелікте жазамыз енді демек 6 минус 6 6. минус 3. 3. нөл иәө нөл Ондан кейін 3. 3. одан кейін 6. там тағы басқа дауом етеді енді мен ұсыны ұсыны и деп алмақшымын да ке бас бетіне яғни и көплігі спатында мен алып көремін әзірше менде білмеймін мен бұл идеал бола жоқ па тексереміз енді қаран қалеген элемент алайын мен қалеген деген белгім қай еді қалеген элемент алсам иден Хам. қалеген элемент аламын зеттің өзінен кішкентай зет деп белгіленген қалегензеттің өзіне элемент аламан. енді көбейтейін екеуін қара а көбейтілген a көбейтілген zет бізге нені береді міне үшке еселі сан ғой иә біздің иә үшке алты мысалы үшін үш алты деген санлар. біз қалеген бүтін санларды осыларға көбейтсек үшке еселі санға қайтадан үшке еселі сан келіп шықпай ма яғни мына үйге түсе береді айналып кеп тура ма о okay. түсе түсе береді ә, біз қаласеңіз оны оң жақтан көбейтің қаласеңіз мына шеп жақтан көбейтейік мына зет ана үшке еселі санды да айнанып келгенде де біз айнанып келгенде де осы үйге тиісілі бола береді яғни мынандай қылып жазайын әзір мен зет ә, көбейтілген а да айнанып келгенде бізде иге тиісілі болады демек бұны не демек бүтін сандар кольцосында мына үш зет деген көплік бізде идеал болатын екен идеал болатұғын екен жазып алып жатырсыз ба енді сұра тулады мұғалім үш зет болу шарт бе? үш зеттің орнына қалеген ән натурал санды қойып тексеріп көрің меніңше н зет болған да бұл идеал болатұғын шығар демек тексеріп көру сіздерге үйге тапсырма яғни үштің орнына n деген натурал санды қойып тексеру идеал бола ма болмай ма бұл бүтін сандар кольцосында тексеріп көру сіздерге үйге тапсырма тапсырма түсінікті иә балалар